Баланы олша тәрбиелесең ол, құлша тәрбиелесең құл болмақшы. Тәрбие басы тіл. Бала тәрбиесінің ең үлкені оны еңбекке баулу. Еңбекшіл жасқана ең үздік азамат болып қалыптасады. Ұстаздық ету уақыт ұту емес. Өзгенің бақытын аялау. Өзіңнің уақытыңды аямау. Бірақ бұған өкінбеу керек. Жер үстінде адам тәрбиелеуден асқан абыройлы іс, ардақты жұмыс жоқ. Ұстаздық ұлы нәрсе. Шындық бұл ерлікке тәрбиелеудегі ең бір құнарлы құрал. Адам өмірі қамшының сабындай ғана қысқа екен. Досы көп, ұрпақ тәрбиелеген ұтады екен. Бұл дәуірде өз тілін, әдебиетін білмеген, қадірлемеген адам толық мәнді интеллигент емес деуге де болады. Себебі ол, қандайлық мамандық білімі болса да, рухани, ой тәрбиесінде сыңаржақ азамат болады. Сіз ұлыңызды, немесе қызыңызды, тек қана өзіңіздің, ата-аналық қуанышыңыз үшін ғана дүниеге әкеліп, тәрбиелеп жатқан жоқсыз. Сіздің отбасыңызда және сіздің басшылығыңызда болашақ азамат, болашақ қайраткер және болашақ күрескер өсіп келеді. Адамды қандай істе болса да ұстамдылықта, ойындақсын тайсалмай айтуда, қайсы бір мұқтаждыққа төзуде, шыдамдылықта, батырлықта, ерлік көрсете алатындай жағдайға қоймайынша оны ержүрек етіп тәрбиелеуге болмайды. Өзін тәрбиелей білмеген өзгеге өнеге көрсете алмайды. Бала тәрбиесінде әке мен шешенің мүмкіндігінше бірдей араласу үшін отбасы тәрбиесін жоғары дәрежеде дұрыс жолға қою қажет. Кісі айыбын ашып айтқаннан жапқан жақсы. Оқыту – тәрбиелеудің қуатты органы. Бұл органды пайдалана білмеген тәрбиеші шәкірттерге әсер етудің де ең басты және қажетті құралынан айырылады. Білім берудің қай түрі болмасын – тәрбие. Еңбек тәрбиесіне баса назар аудару керек. Еңбекке тәрбиелемей тұрып, балаға дұрыс тәрбие бердім деп айту екі талай. Тайып бара жатқанға таяныш бол. Жақсы тәрбие сенің тұздықты дастарханға төгіп алмағаның емес, басқа біреу солай істегенде оны сенің байқамау. Дәрежең өскен сайын ұстамды болғайсың. Қолға түскенін емес, әбден таңдап сараптап оқыңыз. Діл мен жаныңызды байытып, оны тәрбиелеңіз. Айтқаныңды қайталама, алуаны да бірақ рет жейді. Саптаяқ пен ас беріп, сабыннан қарауыл қарама. Жай жатқан жыланның құйрығын баспа. Адамды тәрбиелеу, демек оның ертеңгі қуанышқа ие болатын келешек жолын тәрбиелеу. Тек қана ата-аналармен бірге жалпы күш-жігерді біріктіру арқасында мұғалімдер балаларға үлкен адамдық бағыт беруі мүмкін. Бір әкенің тәрбиесін 100 мектеп бере алмайды. Тәрбиешінің өзі тәрбиеленген болуға тиіс. Біздің балалар, біздің қарттығымыз, жаман тәрбие болашақтағы қайғымыз. Бұл біздің көз жасымыз, бұл басқалар алдындағы, бүкіл еліміз алдындағы біздің кінәміз. Балаларды тәрбиелеу еңбек әрі борыш. Тәрбиесі жаманға жақсы ұстаздан пайда жоқ. Ол ақылды хош көрмес, ата үлгісін көрмесе, қыз жарытып ас бермес, ана үлгісін көрмесе. Тарих дегеніміз бір халықтың тек қана еркіндікке қарай ұмтылысының тарихы ғана емес, сол халықтың тәрбиесінің де тарихы. Игі істің басы тіл, тәрбие басы тіл.
еңбек үстінде тек жұмысшы адам ғана тәрбиеленбейді. Сондай-ақ, жолдастық қалыптасады, яғни басқа адамдармен екі арада дұрыс қарым-қатынаста тәрбиеленеді. Бүгінгі жастарды ең болмаса қазақ халқының «тура биде туған жоқ» деген даналығының рухында тәрбиелейік. Әйелдің өз перзентін үйретіп, өсіруге ұмтылуы қанында бар. Және оған мұнымен бірге осыған сай қабілет бар. Қызы анадан үйренбей өнеге алмас, ұл атадан үйренбей сапар шекпес. Біз әуелі елді түзетуді, бала оқыту ісін түзетуден бастауымыз керек. Ешкімге іштей батыр болып тумайды. Батырлықта мінез секілді өскен орта, көрген тәрбиеге байланысты қалыптасады. Жастардың оқу тәрбие жұмысы түзелмей, жұрт ісі түзелмейді. Тәрбиенің еркіндігі, еркіндікпен тәрбиелеу. Балалар тәрбиесін үлкендерден бастау керек. Тәрбиеші болу үшін тәрбиеленген болуым керек. Балаға берілген дұрыс тәрбие бұл бақытты кәрілік. Қате тәрбие біздің келешектегі сорымыз, біздің көз жасымыз. Тәрбиедегі мақсат адам деген атты құржала қылып жапсырмай, шын мағынасымен адам қылып шығару. Алдыңғы жақсы, артқы жасысқа тәлім айтпаса, ел болғанын қайсы. Балаға қуаныш сыйлай отырып, оқыта тәрбиелеуге міндеттіміз. Тәрбие дегеніміз, тәрбиеленушілерді белгілі бір адамгершілік дағдыларын меңгеруге көндіру мақсатымен бір адамның екінші адамға жасайтын ықпалы. Тәрбиесіз алынған білім адамзаттың қас жауы. Тәрбиенің бірінші шарты балаға жақсы есім таңдау. Тәрбиелеуде мұғалімнің өзінің не біліп, не істейтіні маңыздақ. Бірақ оның ықпалы мен шәкірттерінің не біліп, не істейтіні онан да маңыздырақ. Мұғалімдер міне осынысымен бағаланады. Тәрбиелеу дегеніміз адамның бойына білімге негізделген этикалық құндылықтар мен өнер қуатын дарыту. Бір түп раушан өсіріп, алғашқы гүлдің қуанышына бөленудің, гүлді адамға беріп, сол сәттен толғанысты бастан кешудің, жаңа адамды тәрбиелеудегі маңызы егістік жерді жыртумен, астық өсірумен, ащы термен алақандағы күсті және еңбек рахатын танумен бірдей. Жасында торай болғаннан үлкейгенде шошқа шығады. Жақсы отбасы да жазалау деген атымен болмайды. Ал бұл отбасы тәрбиесінің ең дұрыс жолы. Баланы сүйе білуге үйрету өмірдегі ең маңызды нәрсеге үйрету деген сөз. Тәрбие – адам тағдырын шешетін ұлы іс. Анағұрлым қиын тиетін қайта тәрбиелеу жұмысына оралмау үшін әуелден дұрыс тәрбие беруге тырысу керек. Өнер біткеннің барлығы сияқты, тәрбие өнері де табиғаттың кемістігін толтыруды мақсат етеді. Менің бүкіл өмірімді осыннан ұзаққа созылған тәрбие алу барысы деуге болар еді. Тәрбие, кең мағынасымен алғанда, қандай да болса бір жан иесіне тиісті азық беріп, сол жан иесінің дұрыс өсуіне көмек көрсету деген сөз. Тәрбие біздің жүрегімізде ең алдымен жеке адамға да, қоғамға да пайдалы әдеттердің ұрығын себуі керек. Топастықтың екі түрі бар. Бірі туа біткен, екіншісі тәрбие еткен топастық. Тәрбие жұмыстарының дәл мәні сіздің балаға тікелей әсер етуіңізде емес, көзбе-көз әңгімелесуіңізде емес,
ол сіздің өз отбасыңызды ұйымдастырудың, сіздің жеке және қоғамдық өміріңізді және бала өмірін ұйымдастыра білуіңізде. Тәрбиешінің нағыз данышпандығы әкенің, шешенің, педагогтың балаға бақыт беруі. Балалық шақтың бақыты жылылық пен қорек беретін отбасының тыныштығы. Жалғыз білім үйретуге емес, біліммен бірге жақсы тәрбиені қоса беру керек. Өзіңнен ұл, қыз туса, ей азамат, қолда өсір ұстай көрме алыста жат. Мейірімді, таза болса тәрбиесі, баланың еркін өсер тәртібі есі. Ата-ананың тәрбиесі бала мінезінің іргетасы. Ешбір әке баласына жақсы тәрбиеден артық ештеңе бере алмайды. Адам мінезінің ақыл қайратының әртүрлі болуы тәрбиенің түрлі-түрлі болуынан. Адам баласының ұрлық істеу, өтірік айту, кісі тонау, өлтіру сықылды бұзақылықтарды жасауы тәрбиенің жетіспегендігінен.